Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Wizard KZ. Бүгін біздер дейтін Ice Scream'ді ойнайтын боламыз. Ал ендеше кеттік, бастайық. Достар, мен Ice Scream ойыннан ары қарай жалғаса ма деп ойлап тоқтата салған едім. Сөйтсе, оны бірінші попыткадан тез өткізіп тастау керек екен. Сол үшін мен бүгінгі видеода тез аяқтауға тырысатын боламын. Так. Ей. А, ой, мен нені өткізіп жібердім ғой айтқандай. Болды, все. Картаны аламыз. Есікті ашамыз. Екі карта мында қоямыз да, гаражға кеттік. Так, гаражға келдік. Мынау мұнда жүр екен ғой. Қайдан білейін шыға қалатынын? Бізге топливо керек. Ой, бля, ё-моё. Қашу керек екен ғой, ё-моё. Қазір, достар, мен кондиционер алып болсам бастайтын боламын. Так, достар, өзіме керекті заттарды қайтадан бастан алып жатырмын. Мынау айскримчик болса, әлі кетіп бара жатыр. Ей, шұбырт. Кесей бері. Бұл келем дегенше 2 сағат өтеді ғой. Бүгін видео ұзақ болса да, до конца өтіп тастауға тырысамын. Ой, ё-моё. Так, достар, қайтадан бастайық. Так, достар, мен деген детская площадкаға келдім. Так, мен топливом жатыр, ой, нем жатыр ғой. Все, болды, жатыр екен. Анау жоқта тез тез кіріп кетейік. Ал, достар, сіздер дәл қазір құр лайк басып, арна тіркеліп отырыңыздар. Смело осы үшін лайк басыңыздар. Бүгін біз ана томпақ баланы құтқармай қоймаймыз ғой. Видео қаншалықты ұзаққа кетерін білмеймін. Қатты ұзақ болмау үшін тез ойнауға тырысамын. Так, анау жоқ бізде. Ар жақтарда жүрген ғой деймін. Жақсы, жүре берсін, бізге де керегі сол. Жақынырақ бізге келмей ақ қойсын. Біз осы жақта өзіміздің жұмысымызды атқара берейік. Так. Все, болды. Енді артқа қайтамыз. Анака келіп алмаса болды ғой еңбектеп. Ол бұның ішіне кіре алады екен. Видеодан көргем. Кім Арманиді таниды, содан, короче, көріп ойнаған болатынмын. Так, мынаны лақтырсайық. Бізге ақшадан не пистолет сатып аламыз, ол бізге керек болады. Так. Бұл пистолетті дәл қазір қайта машина салып тастау керек қой. Айскримнен қазір пистолет сияқты қашып көретін боламыз. О, мынау мына жақта жүр екен ғой, ё-моё. Бәсе, музыка сразу ойнады. Сіздерге де естілді деп ойлаймын. Ал естілмей жатқан болсаңыздар, дауысын көтеріп ойна, ой, тыңдасаңыздар болады. Так. Ой, ё-моё. А, все, міне. Түсіріп тастадық. Енді бізде айскрим қай жақта жүргенін білмеймін. Так, ары қарай жалғастыра берейік. Так, мына жерде алдындағы костюм жоқ екен. Жақсы, онда. Мына корабльді көрейік. Ой, ё-моё. Кілтті алдым. Енді бізде айскрим қай жақта жүр екен? Келесі жерге барған соң бастайтын боламын. Так, мінекей, парковкамызға да келдік. Жақсы, пистолетсіз ақ бара берейік. Бірінші ол бізде қаяқта? Явно ол екінші этажда. Так, біз оны бірінші тауып алуымыз керек, біз нақты қай жерінде жүрген. Ана жүр екен. Так, достар, мен тағы бірдеңкені ұмытып кеттім. Так, қайтадан осы жерге оралатын боламын. Короче, достар, мен деген. Так, я, достар, короче. Ох, анау кетіп бара жатыр ғой. Мен анау неде, кафетериядағы повардың атын оқуды ұмытып кетіппін. Ой, ё-моё, мынау қалай келіп алды? Бір ғана жизнім қалды. Жақсы. Так, достар, бізге, короче, бір адам карточкасын алу керек болған, міне алдым. Так. Ой, мынау мұнда жүр екен ғой. Мынау да тегі жай басар екен. Аны жүр. Бізде көрмейді. Қайтан кафетерияға кеттім. Так. 235-ші номердегі үй. А, все. Мынау болмайды екен. Бұл менің соңғы попытка, өліп қалмау керек. Өліп қалатын болсам, ұтылып қалам. Сөйтіп ойыннан анау бала өліп қалатын болады, томпақ бала. Ал маған өлмеу керек. Е, айскрим бергеле. Маньяк. Маньяк десе маньяк. Чыбырт маньяксың ғой, чыбырт. Чыбырт емес, қарынбоқ маньяксың. Қайттан парковкаға кеттік. Ой, ё-моё, артымда келе жатыр екен деп. Ұшып шықпайын ба? Кусачки керек. Так. И кусачкиді жаққа тастаймыз. Анау, а, міне жүр екенсің ғой. Е, бала. Шыбырт, ой, ё-моё. Томпақты шыбырт дей бердік қой қайта қайта. Так, пистолетімізді алып аламыз. Мынаның басына хедшотын жабыстыруымыз керек. Ух, ё-моё, тигіздім ғой әрең дегенде. Ема, шошып кеткенсің ғой. Біттім ба деп. Так. О. Енді бізге кондиционер керек. А, канистра ма? Мен. А, мында екен ғой. Так, анау қаяқта өліп жатыр еді жаңа? Мынау бірінші попытка өліп қалмау керек. Ой, соңғы попытка. Всё. Енді ананы тауып алайын да, тағы бір ұйықтатып жіберейін. Так, достар, арт жақта дауыстар шығып кетсе кешірім сұраймын. Вроде дауыс шығып кетті деп ойлаймын. Так, ананың жаңа мен атып өлтір, ой, короче, құлатқан болатынмын. Былш еткізіп жатқыздым. Ол ән жатыр әлі. Тұратын уақыты болып қалды. Кусачкимізді алып алайық. Тұрды анау. Бопты, тұра берсін. Так, бізге мына жерді ашып тастау керек. Иә, астына түсеміз. Мына шеттегі сөздерді тез-тез оқып тастау керек. Всё. Так. Вот, мінекей кілтімізді алдық. Осыдан жоғары шығуымыз керекпіз. Ой. А, ой, ё-моё, мына жақта шығатын жер бұл емес, мына шетінде екен ғой. Қалай шығады маған енді? Еу. Мынау қайтып шығады? Так, достар, шығып алған соң видеоны бастаймын. Так, достар, шығып алдым. Кілт менің қолымда. Енді анау айскрим қаяқта жүргенін тауып алайық. Осы видео ұнаса, смело лайктарыңызды басып, арнаға тіркеліп отырыңыздар. Болды, всё. Детская площадка. Ей? Тұра тұр. А, мына жақ қой. Всё. Томпақ баланы құтқардық. Уф, ё, әрең дегенде бітірдім ғой, достар. Мен үшін жарты сағат өткен шығар, сіздерге 15 минут болды. Осы видео үшін аямай лайктарыңызды басып кетіңіздер. Так, біз артынан секірдік. И анау айскрим кетті. Так, всё болды. Енді бізге подаркіге андай бір бәле береді, короче, андай бір бәле жасайтын, міне осындай. Ютубтан толықтай көргем негізі. Всё, міне, осы жерге әдемілеп қойып қойдық. Ал, достар, сіздермен болған мен Визард KZ. Аман сау болыңыздар.